Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар, видеоның астында қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Кейде қызық болады, бұрынғы осы аккаунтыңыз қалай болды екен деген қызық болады. Сіз қандай ауыстырдыңыз? Сол маған өз басыма қызық. Ол үшін міне осы жерге басамыз міне. Одан кейін настройки дегенге басамыз астында. Безопасность деген бар. Доступ к данным деген бар. Бұл жерде тек қана ол емес, қашан тіркелгенін, соңғы рет пароль қашан ауыстырған, бәрін қарауға болады. Өте таңғалдым, тіпті соңғы рет электронды почта ауысқанын бәрін қарауға болады. Міне. Менде дым ауыспаған, предыдущий имя информация пользователя деген бар, сосын міне, предыдущий имя пользователя деген бар. Міне, мен мүлдем ауыстырмағам, сондықтан көрсетпей тұр. А былай көрсетеді. Бұрынғы аттар қалай ауыстырғанын көрсетеді. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.